Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Диас, және де Аяна. Иә, достар, бүгін біз Майнкрафт жалғастырамыз. Бұл паркур екінші бөлім, короче. Алдыңғы бөлімде біз осы левел 6-ға дейін өттік. Енді 7-ні біз әлі таппай жүрік, короче. Сөйтсек, мына жерге біз қазір жаңа кіреміз, Аяна екеуміз. Ей, Не? Ей, қақтасың? Ей, сен есік жап. Есік жаптың да бірдеңе қылдың ғой. Мынаны қара, селопа дейді. Свет қойғаннан емес, селопа ғой. Кеттік, өтеміз, короче. Өт. Левел 7, короче, достар, тауып алғанбыз ғой. Ай, ай, ай. А так не өтіп сен. Өттім, давай. Да, құладым. А, все, менде селопа бітті. А, мына жерде жай секіреді екен ғой. Все. Сделай паркур дейді. Ё-моё, ана қатты секіру керек. На, О, мен өттім. жаңа мен өтем. Все. Все. Ана кедергі жасап қалып жатыр. Міне. Міне. Ой. Ең соңына келгенде құлап кеткен соң ғой. Короче, нормально, достар. Бүгін енді осы екі бөлім сразу, екінші бөлім сразу бәрін бітіріп тастау керек. Ей, Диас. Хоп. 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 Жүгіретін екі рет басып секіресің. Ей, Все, өттім. Мынаған. Йо! Достар, короче, құлап кеттім. Ема, ең соңына келгенде құлап кеткенсің ғой. Не бұл? Ал, ой, кешіріңіздер. Ей, ей, ей. Уф. Анаған секіреміз ба? Қайсыған секіреміз? Білмеймін, Тоқта. короче. Сен кеп қапсың ғой, жақындап қапсың Иә, ғой. өт жақтан. Қаққа секіреді. Ой, соған ба? Заттың үстіне. И. Мен тауға кеттім. Достар, короче, біз читпен ойнап жатқан жоқпыз. Читпен ойнамаңдар деп жатыр екенсіздер. Сосын барып біз мін ғана не Тоблокс бұлмен біз ойнап жатқан да жоқпыз. Себебі неге біз осының значогын қойып қойдық десеңіздер, сіз себебі біз қазір Майнкрафтқа кіріп, мен осы паркурды ашсам, менде Аяна мені друзьяда таппайды. Ал егер Тоблокспен кірсем, мен точка доступымды қосып, сонда друзьясына мен шығып тұрамын. Ал бүйтіп Майнкрафтта кірсем, мен шықпаймын. Неге екенін білмедім. Сондықтан мен читпен ойнайды деп не қылмай қойыңыздар. Видеода өздеріңіз көріп тұрсыздар, мен читпен ойнап жүрген жоқпын. Сосын выживание жалғастыр дейтіндерге, выживание уже бітті, достар. Ол жай ғана Майнкрафт да драконға бара алмайсың, дракон жоқ. Ол старый версия болды, енді мынау новый версия. Мына жерден тағы өте алмай қалсам, иә. А, все, өттім мен. Достар, левел 9 дейді. Аяна әлі де жатқанша келатсың ба? Достар, короче, қазір Аянаны көріп қайтайық, барып не істеп жатыр екен. Арғы бөлмеге жетіп қалды Аяна сөйлемей. Құлап түстім. Ё-моё. Давайте, достар, біз өте берейік. Аянаның өзі келе береді. Ең соңына келіп құлап түстің бе? Бүйтіп. Все, левел 10, достар, короче. Аяна, давай, давай. О, кепсің ғой, давай, кеттік, жүр. Не болды? Нормально. Левел 9 ғой. Не, осыны өту керек саған. Ол нормально, оңай. Ема, сен жерге құлап тұрып қайттың, мынаны істеп тұрып қалдың ба, бірдеңе болды менде. Молодец, молодец, давай, давай. Хорош. Ана секіре алмаймын. Айттым. Жүгіретін мынаны басып тұрып секіресің, мынаны басып тұрып, мынаны басып тұрып секіресің. Қара, мен де құладым ғой, а. Мен қара, қайтадан өтемін. Изи ғой. Достар, Аяна өте алмай жатыр, уже 4 минут болып кетті видео. 4 минут. Мына қара, оп, өтесің. Изи. Короче, достар, біз өте береміз, ол бәрі өте алмайды, ол жерден қалып қояды примерно видео бітемін дегенде. Бәрі по-любому өте алмайсың, себебі, достар, енді Аяна Майнкрафт ойнай алмайды. Е. Давай, давай, болса енді өтсей. Көрдің ба, достар, мен изи өтіп кеткен жерден анау әлі өте алмай тұр. Мынаған секіреміз, мынау, мынау. Мына жерде сатыларға секіріп жүретін бар. Короче, осы сатылардан секіріп өтіп кеттің ба? Иә. Енді ең соңғысы қалды ма? Давай енді ең соңғысына бір бәле қылып, жаңағыдай тұр. Өттің ба? Иә. Нормально. Иә. Бұл вообще қиын енді. Үстіңде тұр ғой, сатының үстіне бүйтіп секіресің, сосын өзі ұстап береді, мынаған да, мынаған да өйстіп. Енді келіп қалды едім. Құлап түсемін ба? Блин, екі жүгіретін екі рет басып қойдым мен. Достар, енді ештеңе де болмайды. Давайте тетік өтеміз, өтеміз, тез, тез, тез. Жұмақ жерден қайтадан құладым. Бүйтеміз да, бүйтіп, бүйтіп. Және жүгіретін екі рет басылып кетті. Кешіріңіздер енді. Өтетін жерімде жүгіретін екі рет басылып кетті. Все, достар. Міне, level 11 дейді. Короче, наверное, изи ғой мынау. Мынау вообще оп-оңай. Өттің ба? Иә. Нені алдың ба левелді? Жоқ. Бар, алып қойды. Қашшы. Спавн алсай, барсай, кетсей. Не істеп тұрсың бір жерде? Спавн ұмытып кеттім. Спавн алмай қалай өтіп жүрсің? О! Не дейді? Желвы 09 FF дейді. Рестарт, count, рестарт. Басылса, ё-моё. О, міне. Все, достар, короче, осымен бітті бізде паркур. Екі ақ бөлім болды. Аяна өте алмай жүр әлі. Бірақ біз мына жерде уже бітіріп тастадық. Мына жерде уже қайтадан біріншісі. Бірақ, достар, біз уже бұны бітіріп тастадық. Сондықтан бізге бұл әлі керек те емес. Барып Аянаны көріп жүреміз. Мына туалетті қосайық. Все. Барып Аянаны көрейік, өтіп жүре ме екен. Үстінен қарап жүреміз. Міне, Аяна өтіп жатыр. Давай, ең соңғысы. Хорош, енді анау. Енді болды, достар, Аяна да өтті. Білмеймін, қайсысын басасың, мен ана басып көремін. Қайсысын бастың? Білмеймін, бірдеңені басып, мен үстінен шығарды. Жарайды, қайтадан сол үшіне тұр ғой. Келдім. Бірақ мына үшіншісінің тағы біреуі бар, соны басып көремін. Мен екеуі бастым, ең соңғысын басып көрейін, не болады екен. Мынаны басып көрсек, бізде ештеңе болмайды. Иә, достар, осымен бізде Майнкрафт паркур аяқталды. Егер видео ұнаса, лайк басып, арнаға подписаться етіп отырыңыздар. Мен қаяқтан шығады? Иә, ол сондай спавн ғой. Болды, достар, енді жақында Майнкрафттың серверлерден видео түседі. Короче, менде қазір читер ұстап тұрған жоқ, сондықтан да мен қазір не бола алмаймын. Ясно, жаңағы ғой. Иә, бұл жақты өтіп кеткенбіз енді алдыңғы бөлімде. Давайте, короче.